12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көз қарақты көрермен, облыстың басты арнасында ұлттық өнерді ұлықтайтын Ұлы Дала мұрасы хабары эфир тізгінде мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгін біз қазанғаптанушы, дәстүрлі күйші Рүстембек Сейітовпен сұхбаттасатын боламыз. Қош келдіңіз аға. Алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Алдымен сұхбатымыздың алғашқы сауалы жалпы сіздің өнеріңізбен байланысты болмақ. Домбырамен бала күннен доссыз ба? Жалпы алғашқы ұстаздарыңыз кім болды? Алғашқы шерткен күйіңіз қандай болды? Я сәлеметсіз бе? Я домбырамен енді нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді ғой. Кішкентай көзіміз тырнап ашқаннан біз жалпы өскен жерім, туған жерім атақты күйші Қазанғаптың жері Шалқардамыз. Елімізде тұрған жерімізде бір шағын ғана мамыражай тірлігі бар. Шағын ауылда туып өстім. Сол жерде Қазанғаптың көзін көрген, соның күйін тартқан, әрбір сөзінен диссертация қорғайтын, көкірегі тұрғанымен шежіре күйді адамша сөйлеткен сондай адамдардың алдынан өттім. Соларға шәкірт болдым. Қазір жас 95-ке келді. Елдің атасы болып атқан Жұмабай Жансүгіров деген ақсақалдың шәкіртімін соның қасында отырып 7-8 жыл елде тұрғанда күйін алдым. Ол кісі атақты күйші Қазанғаптың бас шәкірті болған. Кезінде Ахмет Жұбановқа көп деген осы Қазанғап туралы күйлер, оның барлық тарихы, өмірі туралы Қазанғаптың берген жаңа Қадырәлі Ержанов деген ақсақал болған Шалқар өңірінде Қазанғаптың бас шәкірті, соның шәкірті бокса менің ұстазым. Соның Қожагелді Аманов деген дәулескер күйші сондай бір Қазанғапты күйін керемет адамша сөйлететін ағалар болды. Солардың алдынан өтіп Қазанғаптың күйіне келдім. Солар себепші болды. Жас кезімнен сол күйді тарттым. Бар әлімше. Бірінші ол үйренген күйім әлі есімде көкіл болды Қазанғаптың. Алғашқы күйіңізде Қазанғаптың күйінен басталған. Иә, мен жалпы... Демек, бекер емес, сіздің қазіргі таңда Қазанғап танушы күйші болуыңыз, солай ма? Иә, солай енді Қазанғаптан күйінен басқа күйші етпейміз біздер енді. Бір сол сала, сол мектеп дәстүрлі түрде елге жеткіземіз. Өзіміз тыңдаушыларым бар ортамда. Ортаға алып тыңдайтын. Сондай? Түсінікті. Күй құдіретті өнер. Ал дәстүрлі күй дегенді, дәстүрлі күйші дегенді қалай түсінуге болады? Жалпы бұл атап заманына келе жатқан күйшілер ол кезде елде ағаш үйде отырады. Күйшіні құрметтейді. Таңнан таңға тыңдайды ғой. Сол кезде ол уақыт шектеусіз де. Одан кейін кейін концерттік бағдарлама деген 20-шы ғасырға шыққаннан кейін регламент болады ғой. Қазір сіздің де осы бағдарламаңызда регламенті бар. Сол кезде мысалы күйлерді, жырларды қысқартуға тура келді. Сондықтан күйдің атын атайды, күйші орындайды, көрермен қошемет көрсетеді. Енді ол жерде көрермен тек қана домбырашының өнеріне ғана қошемет көрсетеді. Өйткені көрермен күйді түсінбейді. Өйткені мысалы Қазанғаптың күйі жұртта қалған дейді. Орындайтын орындаушының атын айтады. Енді халық жұртта қалған дегенді түсінбейді ғой. Жұрт деген не нәрсе? Жұртта қалған деген не нәрсе? Сол жерде ашылмай қалады күйдің тарихы. Күйдің тарихы ашылмай қалғаннан кейін халық оған қошемет деп қол соғады. А жалпы бұрын дәстүрлі күйлерде, қазір де келе жатқан дәстүрлі күйсіз Абдулхамит Райымбергеновтің сұхбаттасқан жоқсыз ба? Бұйырса бір көрерсіз. Мысалы сол кісілер Бақыт деген ағамыз болды басы қарайды. Мысалы Абдулхамит Райымбергеновтің мысалы Қазанғаптың Үсен Төремен кездесу. Оның ішінде бірнеше күйлер бар.
сол кезде осылай айтқан кезде қалай үйге кіргеннен бастап қалай танысқан әбден көрерменді таңдаушыны анам ішіне кіргізіп берді. Құдды бір сіз солармен бірге отқандай боласыз. Сол кезде барып осындай күй тарт деген кезде ана күймен бірге қоса керемет сезімнен шығасыз. Енді мысалы қазір сахнадан өзім ойлаймын. Мысалы жаңада тыңдайды болды. Адам түсінбей кетеді. Мысалы құс қайтару дейді. Құс қайтару деген малды қайтарады. Басқа бірінде құсты қайтармайды ғой. А өзі тарихын ашпағаннан кейін көрермен бір өзінше бір толық мағлұмат даже кешіріңіз. Күйден бір ләззат ала алмайтын сияқты көрем. Өткен оның ішіне кірмегеннен кейін ол қандай жағдайда, қандай сезімде шыққан күй екенін білмегеннен кейін құрғанда тек домбыраның дәстүрлі күйшілер отырған кезде уақыт шектеусіз таңнан таңға ұрып бүкіл тарихын адамдар бұл кезде жылайтын болған. Тыңдап ана тарихымен тартқан кезде дәстүрлі күйші дегенмен өзім сөйтіп ойлаймын. Ал енді өзіңіздің шығармашылығыңызға тоқтала кетсеңіз. Авторлық күйлеріңіз бар ма? Енді репертуарыңызда қанша күй орындайсыз? Жалпы күй деген қасиетті. Өнер. Бұл қазанның күйесі емес, қолға жауа салатын. Сондықтан күй шығару деген өте бір жауапкершілікті нәрсе. Ол шығарғанмен жалғасын таппай қалады. Жүректен шықпағаннан кейін бұл қазанға батамыздың бір ерекшелігі ол кісі бір жерден сезім бір алды ма сол бойда шығарып отырған ғой. Сондай дарын иесі болған ғой. Иә, сондықтан енді біздер тек қана қазанғаптың күйін тартам, 60-70 күй тартам, ұстаздарымнан үйренген күйден. Олай болса өзіңізден қонақ кәде сұрасақ, жақсы, қазанғаптың бір күйін орындап берсеңіз. Жаңағы тарихын айта өткен дұрыс та? Әлбетте. Мына қазанғаптың бір күйі Сауран көк деген өзінің атына шығарған. Шәкірт екеуі жол жүріп келе жатқан кезде бір жерде қонақта болады, бір байдың үйінде. Түнде атты жібереді ғой жаңағы. Ат қосшысы. Таңертең барса бала қайтып келеді жылап. Сауран көк ат сорға батып өліп қалыпты шідермен деп. Сол жерден келіп қап деп үйдің иесі де қысылып бір ат мінгізіп қап мына жерге жібермеу керек еді білмей қалдық деп. Сол шыққаннан кейін атын қимай қазанғап Сауран көгім ұруда жоқ ат едің. Балаға тастамап едің. Тотанбайдың мінгізген тойында мінгізген ат еді. Ажалың осы жерден болды ау деп сол атын қимай Сауран көп кеп тартқан күйін соны тартып берейін. Енді біздің өңірдегі күйшілер мектебі туралы айта кетіңіз шаға. Жалпы өңір күй мектептер бірнеше мектепке бөлінеді ғой қазақтың. Енді біздің өңірде
Енді ауызға бөлек айтатын Ақтөбе өңірінде Қазанғаптың мектебі ғой. Қазанғап мектебі. Енді Қазанғаптың бұл жерде Қазанғапқа дейін де күйшілер болды ғой. Қазанғаптың ұстаздары, атақтаны Үсен Төре, мынау Доңызтауда Төреш деген болған өзінің Шалқардың өңірінде де Қаратөс Аймағамбет дейді, көп деген Орынбай деген мақта күйшілер болған. Енді ол кейін бізге қарай жетпей қалған соңғы буын Қазанғап қой. Біз енді Ақтөбе облысында тартылатын Қазанғап мектебі ғой. Қазанғап мектебін жалғастырушылар туралы айта кетсеңіз, қазір кім дәріптеп жүр, жалпы шәкірттеріңіз бар ма, дәл осы Қазанғаптың күйін оларға насихаттап жүрген жайыңыз бар шығар? Біздер енді мен біздерде атадан балаға осы құймақұлақтықпен осылай отырып үйрену ғой. Жаңағы Қазанғаптан кәдірәлден Жұмабай ақсақал оның қасында отырып пештің түбінде отырып мен үйрендім. Сондықтан біздерде оқу орнын бітірмегеннен кейін ондай шәкірт жоқ. Ол шәкірт бұйырған күні келген күні ол солай үйренеді бізде құймақұлақтықпен. Енді Қазанғаптың шәкірттері былтыр Абдулхамит Райымберген профессор сөздің арасында айта кетейін, ол кісімен көп жыл жолдас болдым. Ол кісі көп жыл осы Қазанғапты зерттеді, саналы ғұмырын арнады. Сол өзінің бала кезден үлкендерден естіген, тыңдаған, көп білгенімді бар еді. Сосын ол кісі көп біледі ғой. Қазанғаптың көп деген шәкірттерін көрген ол кісі. Үйлерінде болып арқаланып жүріп таспаға түсірген ана зерттеулерден Райымберген кітабын оқысаңыздар, содан нақты жазылған. Сол жерде 90% шәкірттерін бар қамтылды. Ол кісінің шәкірттері көп болған. Ол Ақтөбе осы айналада келіп екеуміз көп араладық. Қарақалпақстан еліне кеттік екеуміз. Сол жерде де бұрын ақсақалдардың айтқан сол Шалқар өңірінен аштық заманында өтіп кеткен күшілер бар деп соларды іздеп шықтық екеуміз. Осыдан 10 жыл бұрын сол діттеген мақсатымызға жеттік, жаңа күшілерді таптық, енді ұрпақтарын. Көптеген күйлер таптық сол жерден жазылған. Енді жақсы адамдар болады ғой, жазып қалдырған екен жаңа таспаға. Соның бәрін жаңа кітабына түсірді ғой. Қазірде де шүкір жақсы, осы жаңа айтып отырған Абдулхамит Райымберген жайлау деген ағамыз бар, осында осы дәстүрлі де былай да өте Қазанғаптың шәкірттің шәкірттерінен көбісінен ол кісі баталды сол кісілер. Талап деген ұстаз өте жақсы Қазанғапшы жігіт бар осы Ақтөбе өңірінде. Басқа да азаматтар бар ғой, мен білетінім солар. Басы қарай әкеміздің балалары бар, ол кісілер Астанада неде тұрады. Нұрболат деген ағай бар, жанаман дәстүрлі күйші, өмір бойын осы Қазанғап күйін арнаған кісілер ғой. Сондай азаматтар, кейінгі жастар бар, енді көп қой қазір. Айтып қалдыңыз ғой аға бір сөзіңізде, жалпы күйдің тарихын айтпай ол күйдің ішіне, күйдің сырына үңілу қиын. Ол тыңдап отырып тыңдарман түсінбей қалуы мүмкін не болған. Әдетте көп деген күйдің тарихы белгілі бір тебіреніспен, толғаныспен, бір сағынышпен, бір өкінішпен байланысты болып жатады. Ал қуанышпен, бақыттан құралған, сондай бір шаттық сыйлайтын күйлер туралы айта кетсеңіз. Енді жүрпелемде аузыма сөз түссе, жалпы Қазанғаптың өмірі қуаныштан, қайғыдан, сағынудан, әртүрлі циклден күйлер арналғанда, жалпы ол заманның күйшілер сол заманның бір несін жеткізеді қазір. Жаңа айтып отырмын ғой, тыңдаушылар жылайтын. Өйткені бұл күйлердің жалпы тарихы емес, әрқайсысының өзінің өлеңдері болды. Ол көп өлеңдер жетпей қалды біздерге. Осы соңғы ақсақалдар сол жеткізіп айтатын еді біздерге. Жаңағы өмір өтіп әбден 90-ға келген шағында Үсен Төрелер бұл өмір қысқа, бұл өмірде жақсы өмір сүру керек, сыйластықпен өмір сүру керек, қамшының сабындай қысқа екен өмір деп жаңағы
дүркін-дүркін-дүркінде, дүния деген шіркінде, жолдас қылып не істейсің, бір күнде тастап кетеді, әр күйдің осындай өлеңдері бар еді. Оны кезінде мән бермедік пе? Сол, мысалы, атақты батақтың сарысы қашып жүріп елдегі жаңа түсінбестік жағдайлармен білес ғой, сол ырғыздың жармуланы түрмесінен жатқан кезде қазанға барып қал жағдайын сұрасып қоштасып қалады, елге келгеннен кейін хабар жетеді бір жерде отқанда. Жаман қаланың түрмесіне айдап бара жатқан кезде сарыны атып тастапты далада, сүйегін көмбеге етті казактар, жендеттер деп. Сонда қазанғап, ей арда туған, ерен туған, ұруда жоқ азамат едің, сенен дайырылдық ау. Сонда өлеңдер бар тұған. Итпен құсқа жем болып, бұл дүнияның сөзім жепілімде аузыма сөз түспей қалған, итпен құсқа жем болып, ен далада қалдың ау деген бір. Сондай сөздерді айтып барып күй тартқанда, әжелеріміз отырып алып жылайтын болған ғой. Сондай күйдің несіне кіргені. Мысалы, кешегі бекет, сал бекет, ерназар бекет, арыстан правительді өлтіріп осы суық судың бойында. Бұл енді әрине қазанғапқа дейін болған оқиға ғой. Бірақ енді кейін ондай жырлар қалмайды ғой. Сол қазанғапта сол әттең әйімен сол кісілер ерназар бекетке қос қыран деп, қырандай жігіттер едің ау, шырылдатпашы, жіберші деген күйлер арнаған санаға. Сол кезде де мысалы осын тарихын айтып-айтып келіп, Орынборда ұсталып, бекет түрмеде жатып, Сібірге айдалғанда өледі ғой. Сол кезде де мысалы күйді тартар бұрын, мен Серкебайдан бір едім, бірде болсам ер едім, өзімде бекет болған соң кім тиеді деп едім, қанда жатқан ордаға іркілмей жалғыз кіргенмін, қонаққа сойған қозды сақалынан көтеріп, қолымен өлім бергенмін, ақырда түптеп келгенде Орынбор деген қалаға құдайды айдап келгенмін деп осылай жылап, сондай бір жақ аянышты сондай өлеңдерін айтып барып тартқан кезде әжелеріміз, аталарымыз күрсініп, әттең ай деп сондай бір тебіреніспен тыңдайтын болған ғой күйді. Күйдің жалпы тарихымен өзінің жаңағыдай өлеңдер бар. Мысалы Қызылқайың деген жігіт Мамыт деген қызбен кесіп алып қашатын болып түнде келген кезде Мамыттың үйінде ит бар екен, ит абалап елді көтереді, сол кезде жаңағы алып қаша алмай қалады. Соңғы жаңа күйі бар сондай. Ойбай Мамыт, ойбай Мамыт, өлді Мамыт, итің қабыт, итің түсті деп, оған Мамыттың қарсы күйі бар. Жайменен келсең болмай ма, сайменен келсең болмай ма, бұғып келсең болмай ма деп. Сондай күйлердің, барлық күйлердің де сондай, барлыққа дейін күйлердің сондай өзінің өлеңдер болған. Оның өлеңдері бізге жетпей қалды. Біздің қазіріміз жөп өлемде аузыма түспей отыр, әшейінде ауыз жаппас деп, соларын көбісін білетін едім ақсақалдарын алып. Ой болса тағы бір керемет күйге кезек берсек. Мынау ұлы жаңағы қазанғап өзі серілік қылып, көп деген жерлерді аралаған ғой, үйге аялдамайтын кісі болған кісі. Сондай бір тарихымен тағы айтып жіберейін сізге, жалпы түсінікті болсын, тарих мүмкіншілікті пайдаланып. Мынау жәрмеңкеден келе жатады, мизамның уақыты болса керек деп ойлаймын. Жәрмеңкеден келе жатып, қасқарая атқосшысын айтады ғой, мына жерде әділ деген күйші жігіт тұрады, күйші кісі, өзі баққуатты тұратын кісі, сол үйге қонып дамылдап ертең кетерміз деп сол үйге түсе қалады кешке таман. Сол әділ қуанып қазанғап келіп, елді бәрін жинап бір жақсылап бір отырайықшы бүгін деп жігіттерді жібереді, бір жақын үйірден бір тай алып келіңдер, тай сойыңдар осы жерге, біз түнімен осы қонақ қылайық деп сол ас беріліп, тай сойылып, 12 қанат ақ үйге дастархан жайып түнімен қазанғапты тыңдайды ғой. Тыңдап халық кетпейді, түннің бір уағында таң құлан иектен батып келе жатқан кез болса керек, бір дабыр дабыр адамдардың дауысы шығады әр иектен,
Сосын үйгесі әділ қысылып, ай, бұл балдар шатасы батыр ма, мұны барып келдіш ме, ұят болды ойды қонақ бар. Бұл кім айқайлап атқан түн, түннің бір бағын еді. Сон барып келген жігіт айтады, біздің бір қойды ұрлап барады екен бір жігіт, жас жігіт. Қойды байлап тастап, үстінде ұйықтап отыр, жаңа ат жіберуге барған балдар, ұстап әкеліп деп. Бұл қалай, өзің қойды ұрлап баратса, ол ұйықтап атса, алып келдіш бері қарай деп. Үйге алып келсе бір жас жігіт, өрімдей бозбала. Ай, қайдан жүрген баласың деп. Сол ана ұрып тастаған, ағала мен ұрмаңыздаршы, мен бір кісі есігінде жүрген жетім бала едім. Осыдан қашығырақтау жерде бір ауылда тұратын едім. Біз сөз байласып бір барымтаға ұрлыққа шығайын деп жатыр едік. Мынау күзді күн болды, көже қатық керек. Сол маған тапсырма жолға азыққа бір қой ұрлап әкел деп еді. Сол қойды ұрлап түннің бір уағында аяғын байлап анау атыма қарай алып баратсам алыстан қазанғаптың күйі естілді. Соны тыңдадым, тыңдағым келіп барады, ол күй мені тартатын күйлер еді. Соны тыңдап отырсам, енді күй біткеннен кейін кетейін деп жатсам, тағы бір күй тартылды қазанғаптың. Одан кейін және бір күй тартылды, тыңдағым да келіп барады, өзім орындап жүрген күйлер. Сөйтіп отқанда шаршап едім, ұйықтап кетіппін, мына балдар ұстап алды деп. Соны алдап отқан жоқсың ба? Шын тартсаң, мына домбыра тартшы осы күйлерді десе, ана жас бала, жетім бала, керім жаңағы қазанғаптың күйлерін тартып тастапты бес алтауын. Соны сол кезде айтты, ай бала, қазанғап деген ағаң мен боламын. Енді сен ұрлық жасама, ұрлық түбі қорлық, біреу майып қылар. Балдар, сендерді тимеңдер, мына қойын өзіне беріңдер. Көке, айналайын, сен аман болсаң, жетімдік болсаң, бүгін жетімдік ертең жетілерсің. Ал сен тап осы күйіңмен сен ертең болашақта үлкен адам боласың. Енді ұрлық жасама, осы қойды алда, үйіңе қайт деп. Кейін жаңағы бала үлкен домбырашы болған екен. Өсіп өнген. Сол кеткеннен кейін қазанғап жетім балаға деп жаңағы бала күй тартып күй арнайды. Сол жетім бала деген күй тартып берейін. Керемет. Аға, енді күй ол құдіретті өнер деп айтып қалдық қой. Күй арқылы біздің еліміздің, халқымыздың тарихын, болмысын, мінезін, барлығын байқауға сезуге болады. Тілсіз сезуге болады соның ішінде. Осы тұста күйдің құдіреті туралы айта кетсеңіз. Жалпы күйдің құдіретін көптеген адамдар айтып та, тартып та түсіндірген ғой. Бұл күйдің құдіреті, айтып отырмын ғой, сол өзінің замандағы болған оқиғаларды
енді жырмен жеткізеді ғой болғанық. Біз күйшілер күймен жеткізіп отырған. Мысалы, жан жануарлардың, мысалы, Қазанғаптың несіне тоқтала кетейін, 15-20 күйі осы жан жануарға, жылқыға, жаңа сауран көк, жорғаға арнаған көптеген күйлер бар. Мынау Бүркітбай деген үлкен бай болған Шалқар өңірінде. Соның жорғасына тор жорғаның бөгелек қағу, тор жорғаның күйі, тор жорғаның табақтар атқан күйі, басқа да көптеген күйлер бар. Және өзің жаңа ғашығы қол жете алмаған Балжан қызға көптеген сол барлық өзінің ойын ішіндегі сарын, қуанышын жалпы барлық күймен жеткізген ғой, күйдің құдіретін. Күйдің құдіреті сонда. Оны ашып түсінген адам ғана біледі. Күйдің құдіреті деген жалпы сол. Енді айта берсе көп. Күй туралы. Түсінікті. Заман көші ілгерілеген сайын өнер де, дәстүр де қайта жаңғырып жатқан жайы бар. Жалпы қазіргі заманауи қазақ музыкасына, қазақтың заманауи күй өнеріне көзқарасыңыз қандай? Қазіргі талантты жастарды әдемі әуендер шығарып жатқан жайы бар. Және оны көпшілікке танымал қылып жатқанда жайы бар. Сол туралы көзқарасыңыз қандай? Жалпы енді біреуге заман бір орында тұрмайды ғой. Оны әртүрлі пікірлер, ойлар айтылған шығар деп ойлаймын. Бірақ мен енді біреудің өнеріне баға беруден енді қашық болайын деймін. Жалпы бірақ енді халық тыңдап атса әрине құбағып, бірақ енді жалпы осы Қазанғап сияқты кісілердің, ұлы күйшілердің өнері, мысалы күйлері қазіргі жағдай талаппен қазіргі неме тартылған кезде өзінің бір несін айырылып қалып атады. Өйткені жылдамдық қосып жіберіп атады, басқа да бір кемшін тұстары болады. Енді мен енді бұл дұрыс емес деп бір жақты пікір білдірмей ақ қояйын, бірақ енді өзінің көп нәрсесін айырылып қалады маңыздылығынан. Домбыраның өзінен шыққан үнге жетпейді ғой. Ал егер сізге осы Қазанғаптың күйлерін үйренемін деп, дәл осы Қазанғаптың мұрасын болашаққа аманаттау енді сіздердің қолдарыңызда ғой, ол бір жерде қалып қоймау керек. Сондай бір ниетті шәкірттер келіп жатса, үйретуге қалай қарайсыз? Әрине, жаңа айтып отырмын ғой, бізге біз құймақұлақтықпен үйрендік деп. Біздер оқымағаннан кейін жаңағы нені білмейміз. Қазіргі заман керек нәрсе жоқ оқу орнында да. Нотамен немен оқытады ғой оқып. Ондай болды болса, бір өзім ойлаймын, бір күні бір болады ғой деп. Өйткені бұл ұлы өнердің бұйдасын ұстағаннан кейін ол бұйданы да уақыты келгенде біреуге беру керек, көшіру керек қолдағы қарай. Қазанға одан кейін сансыз шәкірттері осылай келе жатыр ғой солардың арқасында. Енді мен алғаным бар, ұстаздардан алған бар. Біз де үлкейіп келе жатырмыз. Біз де беруіміз керек қой. Ол біздің жеке дүниеміз емес. Бұл Қазанғаптікі, кейінгі ұрпақ білу керек оны. Саф, таза күйінде біз жеткізуіміз керек. Жаңа дәстүрлі күйші дегеннен шығар, сол біздер тыңдап бүгін шүгесіне дейін барлық сол тыңдап құлағымызға құйып өстік қой біздер. Соны жеткізсек кейінгі ұрпақ қалып қалса оның ешқандай зияны жоқ деп ойлаймын. Ал осы уақытқа дейін үйренемін деп, білемін деп, осы танығым келеді Қазанғаптың күйлерін, сезінгім келеді деп келген жандар болды ма? Болды бар. Қазір балдар оқиды ғой. Оқып жүріп, анай сәлем беріп келбедім, мына күй қалай еді, мына жер қалай еді деп. Енді олар ұстаздардан тәлім алғаннан кейін мынауыңыз былай деп айта алмаймын да, бірақ өзімнің варианттарымды көрсетіп, тарихын айтып, кейбір балдарға тарих қызықтырады. Жаңа айтып отырмын, ұстаздар оқытқанмен тарихын, жаңағыдай сөздерін мүмкін, өлеңдерін білмеуі мүмкін ол кісіні. Соның бәрін тұрып кейде бір отырғысы келеді жігіттер. Сондай жерде енді үйретіп жүрген кездерім болды. Тап соңыма еріп жүріп шәкірт болған жігіттер жоқ қазір. Бұйырса енді амандық болса, ондай жігіттер болып жатса, қызыр болса, үйретеміз ғой. Талаптанған балалар болса. Оның өздері. Жалпы Қазанғаптың мұрасын
болашаққа мұнықтау үшін қандай жұмыстар жасап жатыстар? Жалпы күйлерін таспаға жазып, немесе әдебиет қылып шығарып, оның тарихын күйлерінің жұмыстар жүргізіп жатыр ма? Асыра мақтағаным емес, сана Абдулхамит Райымберген қарсы зеттеген екен ол кісі. Әртүрлі сұрақтар болды. Көп жыл бірге жүрдім дедім ғой. Рухани ұстаз тұттым ол кісіні. Ол кісіні көп нәрсе біледі енді. Тұнып тұрған шежіре. Шежірелердің алдынан өткен ғой. Сонда мен өзім жеке кітапханаларын, бүкіл еңбектерін қарадым. Анау 80-ші жылдардан бастап. Сонда барлық сол кейінгі күйшілердің бәрін арқаланып жүріп барып, солардың таспалары, солардың сөздері, солардың күйлері. Енді сол кісілердің арқасында көптеген күйлер. Енді мынау кеңес үкіметі келгеннен кейін Қазанғаптың жерлесі Жәлеке Шайпақов деген Алматыға Ақмешіп алып алдырған ғой. Бір сол кісінің арқасында Қазанғаптың күйлері жеткен. Радиодардан берілген. Кейін сол Садуақас Балмағанбет деген ұстаз өткен өмірден. Өмір бойы консерваторияда болған. Сол кісі керемет көп деген күйлер, қазір орындап жүрген күйлердің көбісі сол Садуақас Балмағанбеттің күйлері ғой. Керемет-керемет ол кісілерді өмірінде көп нәрсе қалдырып кеткен. Енді кейінгі ұрпақтардың міндеті сол кісілердің жеткізіп кеткен күйлерін дамыту ғой, үйрету, балдарға көбірек үйрету. Мына қазір технология дамыды, қазір керемет дыбыс жазу құралдары да оңай болып кетті, қалтамызда жүріп кетті. Қазіргі балдарға күй үйрену деген өте оңай. Тек ниет болса болады. Иә, мысалы алыстағы тұрған ұстаздар қазір, елде тұрған ұстаздар барып та әуре болмайды балдар қазір. Телефон соғады, біліп алады, тарихын біліп алуға да мысалы. Оңай да бұрынғыдай жаңағы, сонша мысалы Абдулхамит Райымбергеновтің жаңағы несін өмірін қарап отырмын, суреттерін мысалы қарап отырмын. Ту Алматыдан келіп үлкен магнитофон арқалап жаңағыдай Шалқардың қашық-қашық жеріндегі ақсақалдарға барып, күйлерін жазған, ол таспа кәдімгі, 60-70 жылдардағы жаңа, сонда еді ғой. Енді қазір оңай ғой. Қазір зерттеймін дегенге, білем дегенге, үйренем дегенге, барам дегенге, көлікте оңай бұрынғыда емес қазір. Барлық нәрсе қол жетеді. Ұша салады, машинеде оңай. Енді мақсат сол ғой, сол кейінгі ұрпаққа қалдыру керек. Оның бәрін саф, таза күйінде. Алғыс білдіреміз, алтын уақытыңызды бөліп, осындай керемет, маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге шығармашылық табыс тілейміз сізге. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.